Еліміздің түкпір-түкпірінде өңір башыларының халықпен кездесулері басталды. Түркістан облысының әкімі Дархан Амангелдіұлының осы жылғы алғашқы халықпен кездесуі Шардар ауданында өтті. Тұрғындармен кездескен өңір башысы өткен жылы атқарылған жұмыстарды баяндап, алдағы жоспарларға тоқталды. Бір қатар нысандарды аралап, кәсіпкерлермен кездесті. Жауаптыларға нақты тапсырмалар беріліп, міндеттер жүктелді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев жаңа экономикалық үлгіге өту бойынша бірқатар нақты тапсырмалар берген болатын. Оның ең бастылары инвестиция тарту, яғни жаңа кәсіпорындар мен жұмыс орындарын ашу. Өңір басшысы тұрар шаруашылығында болып, суды үнемдеу технологиясы арқылы тамшылап суару әдістерімен өнім алып отырған шаруалармен кездесті. Бұл тәжірибені басқа да шаруаларға енгізуді ұсынды. Агроөнеркәсіптік ресурстарды үнемдеп пайдалану мақсатында су үнемдейтін технологияларды кеңінен ендіру көзделіп, тиісті қаржылар қаралған. 30 жылға дейін біз 50%-ден астам жерлерімізді су үнемдеу технологиясына өткізу керекпіз. Ол бойынша қазір биылдан бастап жұмыс басталды. Мен қазір осында келерден алдында тұрар шаруа қожалығында болдым. Ол жерде мынау түрік мемлекетінен келген азаматтармен бірге 500 гектар тамшылатып суару технологиясын енгізіп отыр. Одан бөлек 33 гектар ғана пияз егіп отыр екен. Пиязды да мен бірінші рет көрдім, пиязды тамшылатып суару әдісімен өсіріп отырғанын. Міне осындай жұмыстарды біз алға қойып отырмыз, бұған тиісті қаржы қаралып отыр. Сол егер де мүмкіншілігіміз жетіп, сол қаржы жететін болса, біз бұны кейіннен ертең күні енгізетін боламыз. Бірінші мақсатымыз бізде егер де міне осындай тапсырма келді ме, орталықтан тамшылатып суару. Соның шығаратын заводын өзімізде қою. Қазіргі да бізде мына Түркістан қаласында 2 завод қойылып отыр. Одан бөлек бізде мына жетісайда қоямын деп Өзбекстаннан осы жаққа производствосын көшіремін деп отыр. Бағана біз түрік ағайындармен кездестік, олар да осы жерге тамшылатып суару производствосын қоямын дейді. Одан келесі Сарыағашта, Арыста, сол жақтарда да осыны қолға алып отыр. Бізге ең бірінші керектігі, біз оны сырттан алып келмей, біз қаржыны өзімізге салсақ, өзіміздің производствода болатын болса, сол производствоны дамытып, сол жерде жұмыс орнын ашып, және де олар салығын төлейді. Ол деген ертең біздің өңірдің экономикасына әсерін береді. Мемлекет басшысы орта білім беру мекемелерін сапалы жоғары жылдамдықты интернет желісімен қамтуды тапсырған. Облыста 330 орта білім ұйымын жоғарғы жылдамдықты интернетпен қамтамасыз ету үшін ақш құрама штатының белгілі инженері Илон Масктың туындысы Starlink Sputnik интернет құрылғысын орнату жұмыстары басталып, бүгінде 117 мектепте орнатылды. Оның ішінде Шардара ауданында 8 мектеп толық іске қосылды. Бұрын 20 мегабитке жетпейтін болса бір мектепке, негізі ең кемінде 20 мегабит болу керек, бірақ ол мектепке кіргеннен кейін ары қарай таралғаннан кейін одан төмен болып кетеді. Қазір мынау біз Starlink-терді қосқан едік, соны барып тексеріп көрдік, ол 20 мегабит емес 200 мегабитті беріп отыр. Сол себептен де осыны тағы да қаржы бөліп, ертең күтіп ұстауына қаржы бағытталып отыр. Президентіміздің бастамасымен республикалық таза Қазақстан экологиялық акциясы басталды. Акцияның аясында елді мекендерді көгалдандыру, абаттандыру мен тазалық жұмыстарын қолға алып отыр. Бұл жұмыстар Түркістан облысында да жандануда. Оған арнайы қаржы бөлінбейді. Оны біз өзіміздің күшпен, өзіміздің осы тұрғындармен бірлесіп, аудан әкімі бар, ауыл әкімдері бар, депутаттар бар, тағы басқалар бар, барлықтарымыз осыған атсалысу керекпіз. Сол себептен де сіздерді де мен осыған атсалысуға шақырамын. Шардара ауданында жалпы өңірлік өнім көлемі 2020 жылдан бері 2 есе өсіп, былтыр 133 миллиард теңгеге жетті. Биыл 3 айда бұл көрсеткіш 13,2 миллиард теңгені құрап, өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 11%-ға өскен. Шағын және орта бизнес субъектілерінің саны соңғы 3 жылда 9%-ға өсіп, 2023 жылы 11 мыңға жуықтаған. Өңір басшысы кәсібін дөңгелетіп отырған азаматтың шебер тігін фабрикасында болды. Шағын орта кәсіп бойынша Омар деген жігіттің несіне барып келдік. Осы жерде тігін фабрикасын ашқан екен. Ретке қойып, ол білесіздер, ана басқа ауылда жасайтын. Қазір осы жерде мына аудан әкімі соған тиісті жер беріп, сосын сол жерінде нысаны бар, қараусыз қалып қойған, соны сол кәсіпкерге беріп, сол жерде 70 осындай біздің азаматшаларымызға жұмыс орын беріп отыр. Ол жұмыс болады және де салығын төлеймін деп. Міне осындай азаматтарды біз әрқашанда қолдау керекпіз. Ол азамат тағы да бізде Түркістаннан да бір 2-3 фабрикасын ашып отыр. Егер де сондай жұмыс істеймін, осындай көзін табам дейтін болса, біз оны қолдауға дайынбыз.
Сонымен қатар, кейбір салалардағы кемшілікті жасырмай, ашық айтуымыз керек, дейді Дархан Сатыбалды. Атап айтқанда, ауыл шаруашылығының өнім көлемі 2023 жылы 66,8 миллиард теңгені құрап, нақты көлем индексі тиісті басқармамен бекітілген жоспардан 8%-ға кем орындалған. Республикадан бізге облысқа бекітеді, нақты осындай көлем, осындай өнім алу керексіздер деп, оған біз әрекет жасаймыз, оған қаржысын бөлеміз, бағанағыдай тыңайтқыштарын береміз, сол сияқты. Ал бұл жерде бекітілген басқарманың жоспарымен сосын аудандарға бөлеміз, аудандарда басқармалар береді. Сол басқарман берген жоспарынан 8%-ға кем кеткен былтыр. Жеңіл өнеркәсіп өнімі 2023 жылмен салыстырғанда 490 миллион теңгеге төмендеген. Нақты көлем индексі 99,5% құрады. Тоқыма бұйымдар 2022 жылмен салыстырғанда 521 миллион теңгеге төмендеген. Нақты көлем индексі 99,4% құрады. Негізгі капиталға тартылған инвестиция көлемі орындалуы 34 миллиард теңгеге немесе 82,3% құрап, жоспар 7,4 миллиард теңгеге орындалмаған. Осы мәселелердің барлығы әлеуметтік экономикалық дамуға кері әсерін тигізеді. Бұл жай ғана цифр емес, бұның бәрінің артында әкімшіліктің жұмысы көрінеді. Аудан әкімі Арман Қарсыбаевтың ауданда 2023 жылы атқарған жұмыстары туралы есебі тыңдалған соң тұрғындардың сұрақтарына кезек-кезек жауап берілді. Өңір басшысы да өзінің сұрақтарын аудан әкімдігіне жолдады. Ауыз суды неден Шардара қоймасынан сол неде жақтан алатын боламыз Шардара қаласына. Осы мәселе бойынша өзіңізге бақылауда ұстап, егер де бір жерде бір қалып бара жатса, орталықпен сөйлесіп, біздің басқармалармен сөйлесіп тапсырған болатын. Қазір қандай бір проблема бар ма ол жерде, шешілмей жатқан, болмай жатқан? Иә, Шардара ауданында негізі Дархан Амангелді су мәселесі өте өзекті мәселе. Өйткені мынау өзіңіз айтқандай жаңа ашық су көздерінен ішеді Шардара ауданы халқы. Енді мынау Тама-Тастамек бойынша жысықсы дайындалған, экспертизаны өткен энергетика басқармасы тарапынан республикалық бюджетке енгізуге ұсынылған. Енді жеңімпазы анықталған, құны сметалық құны 16 миллиард 976 миллион теңге. Енді осы бюджеттен, республикалық бюджеттен қаржы бөлінетін болса, Шардара ауданы осы алдағы жылдары Шардара ауданында ауыз су мәселесі толығымен шешіледі деген ойдамыз. Сосын тағы бір сұрақ, маған да сұрақ қойған, жеке қабылдауымда да осындай кездесуде де бізде мынау біраз каналдар жеке меншікте ғой. Бір 8 ба каналды айтқан еді. Сол жеке меншік бойынша сіздерге тапсырма бергенбіз, қаржы бөліп берейік. Біз соны мемлекет мұқтаждыққа аламыз да, өзіміз соны туран суға беріп, ертең соны жөндеуден өткіземіз деп. Иә, Дархан Амангелді, ол бұл бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы жеке меншік өтіп кеткен 8 канал бар. Оның 5-еуі Ақшенгелді ауылында, 3-еуі Достық ауылында. Қазіргі таңда біз келісімге келдік. Ақшенгелді ауылда 5 каналды қайтарып жатырмыз. Ал ендігі жылы Достық ауылында каналды да қайтарып алатын боламыз. Осы каналдар қайтарып алынса, бұл шаруалардың көп су бойынша мәселелер шешіледі деген ойдамын. Бұған неге 8-дің бәрін биыл алуға болмайды? Оған біз оны сатып алып жатырмыз, Дархан Амангелді. Сондықтан енді бюджеттің тапшылығына байланысты. Өткенде Ақшенгелді ауылдық округінің бір 150 миллиондайдың төңірегінде пока келіскен ауызша. Енді соны қазір рәсімдеу жұмыстарын бағалық нақты сигналдарын шығарып жатыр. Сол бітетін болса аудан алып беремін деді биылға дейін. Онда ұсыныс беріңіздер, егер де шамамыз жететін болса биыл аламыз, жетпесе онда ендігі жылға қалдырамыз. Иә, ол кісі жалпы каналдың барлығын 300 миллион деп бағалады. Біз шамамыз келіп жартысын берейік. Енді қараусыз қалған, енді осыған дейін ақшасын алып пайдасын тауып отырды, бір де бір қаржы жаратпаған ол каналдарға. Иә. Бұл жерде шаруалардың барлығы өздерінің есебінен, өздерінің қолдарымен ұйымдасып тұрды, осы уақытқа дейін тазалап, механикалығы бар, басқасы бар, авария болған сөйтіп келген. Енді бәрі облысқа өтетін болса, әрі қарай біз проектісін дайындап, күрделі жөндеуге ұсынамыз. Кездесуде шардаралықтар инфрақұрылым, ауыз су, кәсіпкерлікті қолдау, жеңілдетілген несие беру, субсидия беру және де өзге де мәселелер бойынша сұрақтарын қойып, өтініштерін айтты. Облыс әкімі әрбір өтініш бақылауға алынып, тиісті жұмыс жүргізілетінін жеткізді. Суармалы жердің мәселесі туралы айтайын деп. Жаңа өзіңіз айтып кеткеніңіз, инвесторларда жағдай деген. Біздің ауылымызда қазір жау жығылмаған. Бір 590 гектардай жерге түріктер келіп, тамшылатып суару және жаңбырлатып суару мәселесі бойынша жерге әрекет жасап егіп жатыр. Енді бұл жердегі проблема жаңағы біздің совхозда екі канал бар, біреуі көксу каналы, біреуі юбилейный каналы деген. Сол каналдар
іске аспай жатыр да, жағдайын жасай алмайды. Былтыр да келіп екті, біреулер банкрот ұшырап қалды. Офшорлар биыл қайтып егіп жатыр енді. Ол жаңа юбилейный каналы капитальный ремонтқа 22 жыл жобаға енген екен, бірақ енді қаржы мәселесімен қалып тұр. Ләжібіз соған бір ықпал жасап, сол канал жөндеуге енгірілсе, енді ана инвесторларға су толық жеткізуге болады. Бұлайша тағы да қиналып қалады олар. Бір мезетте осы биыл ендігі жыл бүкіл облыстағы каналдарды ретке келтіру үшін қазіргі орта есеппен ең кемде 600 миллиардқа жуық қаржы керек екен. Бізде 12 мыңнан 12,5-ға жуық каналдарымыз бар, солардың 70-80% тозығы жеткен. Бірақ енді ондай қаржы бөлуге мүмкіншілігіміз жоқ, біз өз күшімізбен жасаймыз деп. Бұның енді тәжірибесі бізде мына Өзбекстанда солай жасайды. Олар анау үлкен қаржын қоймайды, тек бағанағы техникасын алып береді. ГСН құйып береді, айлығын төлейді да, сол өз күшімен жасайды. Біз де қазір сол тәсілге өтіп отырмыз. Биылдың өзінде 11 миллиардтың 4 миллиардын осы Шардара ауданына бөліп, сол жерде 1000 километрге жуық каналдар турлап отыр. Жаңа форматта басталған кездесудің басым бөлігі тұрғындардың көкейкесті сұрақтарына жауап беруге арналды. Халықпен кездесуден соң өңір басшысы жеке қабылдау өткізді. Мәселені қалай шешу керектігін айтып, жолдары мен жүйесін түсіндірді. Тұрғындардың жекеленген сұрақтарына да жауап берді. Жеке қабылдаудан соң облыс басшысы шіркеге қарсы күрес жұмыстарымен танысты. Дархан Сатыбалды өңірдегі шыбын шіркеге қарсы залалсыздандыру жұмыстарымен танысу мақсатында Шардара ауданы Өтеғұл шағын ауданындағы алқапқа барды. Бүгінде мұнда залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Облыс әкімі жұмыстарды сапалы атқаруды тапсырды. Жыл басынан бері бұл жұмыстарға ғылыми сүйемелдеу жүргізуде. Бұл жұмыстарды Алматыдан арнайы шақырылған ғалым Қаршыға Көшкінбаева атқаруда. Қаңтар айынан бастап біз монитор жүргізіп жатырмыз. Қыста айына екі рет шығып шықтық, кейін кездер әр апта сайын шықтық, бірақ әр кезде бақылап жатырмыз. Сонда көргеніміз, ана екі түр бар екен, олар лишінге күйінде қыстап шығады. Бірақ олардың бізге зияны айтарлықтай жоқ. Ұшады, кейде адам назарына аударамыз, бірақ талап атқан олар емес. Сондықтан оларға біз тиіскен жоқпыз. Күтіп жүрміз, бізде қауіпті үш түр бар. Біз солардың шыққанын күтіп жүрдік. Міне қазір ана Балтакөл жақта соның үш түрдің біреуі қазір шуға дайын тұр. Ол қандай мөлшерде шығады? Дәріледік, іштемесін жіберген жоқпыз, бірақ әлгі айттым ғой, 100% ешкім оны қарсы ала алмайды. Ол қаншасы шығады? Қазір айту қиын, шыққан кезде білеміз. Негізгі фактор мына өзеннің режимі өзгерді. Кезінде мына Шардара 5 миллиард куб су жинайтын, биыл 4 миллиард 701-ге, 4 миллиард 800 миллиондай жинады. Енді ана Көксарай 3 миллиардқа жобаланған, биыл 1,5 миллиард жинады. Сонда бұрынның режимі қандай? Шардардағы су біткенше күрішкенен басқасынан жібереді де, бір жарым екі айда судың деңгейі күрт түсіп кетеді. Қазір Шардара мен ана екеуі бірін бірі толықтырады, екі жарым бір жарым ай емес, үш жарым айға шейін созылады. Сол бір. Екі жағынан ана шіркейін балалайтын, жұмыртқалайтын ауданы ұлғайды, өйткені су көбейді ғой. Мысалы бұрын 1 квадрат метр жасалсам, қазір 3 квадрат метр жерге жұмыртқа салатын мүмкіндік. 1 квадрат жерге томарға қонатын болса, қазір 3 квадрат метр жерде томарға қонатын мүмкіндік. Осындай көптеген жағдайлар қосымша пайда болды. Сөйтіп шіркейдің дәуірлеп кеткені сол. Шіркеге қарсы дезинфекция жұмыстары барысында облыс аумағындағы 352 шақырымды құрайтын Сырдария өзені 6 аймаққа бөлініп дәріленбек. Дезинфекция жұмыстарына әуе ұшағы, арнайы көліктер мен мамандар тартылған. Мамандар жұмысты сапалы атқару керек, қадағалауда ұстаймыз, дейді Дархан Сатыбалды. Ақерке Құдайбергенқызы, Бекзат Миятбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.